Только не жан виновата. Начинаем историю. Менің сестренкам виновата. Жақсы болса, онда өздері болады, жаман болса, біз кінәлі. Сол бәрі сегізі күні ұмытылды, сол кіргеннен кейін все забыли уже все. Тыштаңдап анау. Иә. Ана үйден ана үй, мына үйден мына үй. Айттық енді, оны дастархан үсті ғой енді. Отырмайды екен тыныш. Болған дүниені қалай жасырамын дейсіз ғой. Иә. Көп көрмей анандай үйден айырылып деп шық. Енді отыр әне екі бөлмелі неде, бәленбай мың ақша шығарып деп. Жоқ, шыбын шықпай тырысты. Иә. Бірақ солай енді. Шыдады. Мен Айжан айтамын ғой, немене болды дейді. Үндемей отырамын дейді. Сөзін бөлмейді, иә. Баяғы мен енем айтатын, өзінің мінін білген патша болады дейді. Мысалға, міне қазір патша болып отыр. Мінін білді демей отырыпты Айжанымыз. Өзінің мінін білген патша болады. Жоқ, үйден біреу шыққан дұрыс солай. Дұрыс, иә. Әйтпесе екеуі де артқа тарта берсе, түк шықпайды одан. Біреу солай болу керек енді. Оның ойындаймыз. Жоқ, шын. Біреу түрткі болмаса, болмайды ғой. Ол біреу болғанда да әйел алдына жүру. Соны айтып отырмын ғой, соны айтып отырмын ғой енді. Мақтай берсең, иә, ақырындап, майлап әйтеуір. Сол, рахмет сіздерге. Сол сіздерге де осындай үйлеріңізде қуаныш болсын. Біз сияқты жол артымызда жүреді. Сен жолын берсін, Ержан. Сау болып, осындай жақсылықта күліп ойнап кездесіп отырайық. Бала жақсы бала. Аман сау болып. Сол мына Істеген жаңа бала жылда күшті келген, болдың. Қойған мақсаттарымызға жете берейік, сол жетістіктерімізге, сол аман сау болайық. Сол барлықтарыңызға рахмет. Депутатқа әркім сайлана бермейді. Депутатқа сайланатындарымыз аман есен сайланып кетсін. Иә. Рас айтамын. Иә, айтқан. Иә, еңбегі жанып Сайланып, жүрсін. содан кейін біздің мұң Жастардың мұқтаждығын қолында жеткізсін. бәрі қазір. Айжан. Жарайды, әйтеуір. Продолжаешь, Таня? Да. Всем спасибо, что пришли поделиться с нами вместе с нашей радостью. Конечно, долго ждали эту квартиру. Ну ничего, как 8-го все забыли. Иә. Как ждали, сколько ждали, сколько денег ушло, все это забыли. Потому что сейчас сижу и думаю, как хорошо, когда в своей, оказывается, квартире. Қазақша сөйлеймісің. Соны айтайын деп тұрмын. Қазақ орысша кетіп барады. Қазақшаң да жақсы ғой. Сіздерге көп көп рахмет, осылай алтын уақыттарыңызды бөліп бізге, біздің қуанышымызға келгендеріңіз үшін рахмет. Жаңа жыл тек жақсылығын алып келсін, денсаулықтарыңыз мықты болсын, ешқашан ауырмаңыздар, дастархан тек жақсылыққа жайылсын, бәрі жамандық бәрі қалсын сол жылмен. Тек қана жақсылық болсын. Әрбір үйде, әр шаңырақта қуаныш көп болсын, дастархан тек жақсылыққа жайылсын, осылай бәріміз бірге болайық бір бірімізбен. Сіздерге көп рахмет бізге келген. Ой, рахмет. Аман Жаңа бол. жыл тек жақсылық алып келсін. Аман бол. Әр шаңырақта қуаныш көп болсын, үй алыңыздар. Қорықпаңыздар. Қайта қайта үй ала беріңдер деп қой. Үй алғанға Болсын. Иә, үй алғанға көп ақша болсын, денсаулық болсын, ақша болсын көп. Балалар өссін жақсылыққа, ауырмай, сырқамай. Тотым мен Айма да таптап береді үй аламыз деп. Жұмыс істегендердің жұмыстарыңыз жемісті, табысты болсын. Бизнеста жүргендердің бизнесі мықты болсын. Парламентта жүргендер. Иә, парламентте сөз қазір. Да. Иә, бізден де біреу отыру керек парламентте немене. Ашық жол болсын, жолыңыз ашық болсын әрқашан да. Сізге рахмет. Жанка сейчас работает с вами, да. Рахмет вам большое. Спасибо, что пришли к нам. Кажется, на Петрова не были, да? Или были? Или были? Жоқ, жоқ. А, Петровада болған жоқ. Болды, сіздермен ауызашарға бардық. Да? А, ну, на Байтурсынова. А, мына Петрова. Да, ана да, маленький. Байтурсынова да тоже көп вообще практически шақырған жоқпыз. Айма көке только всегда с нами была. Склепай Байтурсынова, да, там только, ну, на квартире, когда жили, мы не могли так много приглашать, да, то что жұмыс ағалары тоже, сіздерге рахмет. Всегда встречаемся, тетя Мама, потом я говорю, Там у нас стол было, у нас это было, а мы не можем позвать, да, на квартиру, там, ну, не в условии того, чтобы не было, да. И всегда говорили, тезірек үйлер алыңыздар, сол үйде кездесек, сол, сол, енді сол үйде, осы үйде кездестік, осы есігіміз ашық біздің үйдің. Только вот лифт пока не работает, ну ничего, скоро, да, Жас скоро. қой әлі бұлар. Ну, келіп тұрыңыздар. Ой, жетінші этаж деген нормальный ол. Скоро у вас внучка или внучка. Сен алтыдасың, бір-ақ этаж көтерілесің. Иә, күнде мен екі рет, үш рет Всем, шығып всем жүрген. большое спасибо. Жаңа жыл құтты болсын. Құт болсын. Бүгінгідей болған жоқ деген, қандай рахат. Ұмытылып кетеді. Иә, тез ұмытылып кетеді. Ол да жақсы еді, ойында жүр, бір бәрін басып бір қосып шай берсем деп переживать етіп жүрді ғой. Жоқ, көп іштім. Переживать етіп жүрді ғой, бір шай бергенше. Иә. Алаңдап. Өз балаларыңыздың жақсылығына Үй келіп жүріңіз. Үйі болғаннан кейін Естайыңызды үйлендіріңіз. Ана күні Естайды үйлендірмін. Операция жасап жатыр ана кісі. Жігіт. Түгел қойма, алмас. Қараша өтіп. Артаман қойсайшы. Мынау алмаздық па? Нет, у него Сүндетке ме? Қара шай құйып Не дейді? Кардиосы біледі ғой, сонда айтады. Апа, 10 жылға жарайды дейді. Ойбай, енді 10 жыл болса, 90-ға келеді екен. Жақсы. Рахмет екен. Иә, аузыңа май, астыңа тай міне. Иә, сол күліп жатырмын. Ну, Камилки, Акижана, Алимжана, внуков увидите свадьбу? Иә. Абыройлы айтып берейін. Не, давай. Өлең деген немене, ой емес пе ол? Үріп шығар қорадан, ой емес пе деп сәуле. Ай, ойбай. Мұнда айтпаған өлеңді қайда айтамыз ей? Ержан менен Айжанның ай той емес пе өлшеуде? Рахмет, Ержан, асыңай, бақыт қонсын басыңай, қырғауылдай жорғалап, Қыдыр келсін қасыңа. Айт дегенде өлеңді айта алмаймын ей, тойға шапқан торақтай байқаңдаймын бесәулем. Айтпайын деп өлеңді қойып едім ей, апайлардың көңілін ай қайтармайын бесәулем. Белес, белес емес пе, белес жақын емес пе, осы отырған отырысай бір ғанибет емес пе? Есік алдай қоғалай, әркімнің көңілі ай жоғалай, аса байлық не керек, денсаулық болса болғаны. Рахмет, Айжан, асыңа, бақыт қонсын басыңа, қырғауылдай жорғалай Қыдыр келсін қасыңа. Шөл, шөл қайың, шөл қайың, су ағаған сай қайың, сен сағынсаң ай сайын ай, сағынсаң күн сайын. Сөз білгенге дауа жоқ деген осы еді. Күшті ғой. Бата сақал. Бір кісінің өзі дуылдатады. Домбыраның үні басқаша шығар. Мынаның үні не? Түскенде жыл қайдаймен. Алдымай барушы едім далам менің. Түскенде сенесің бе? Ахау, бел қарағым, сағынып сарғаямын оу, санам менің. Әридашы, әридашы, Ахау, екі жирен жарым күйген жалғанда ғашығымсың оу, жаным. Әридашы, әридашы. Рахмет. Күшті. Осы мысалға сізден басқа осы домбыраны ешкім шертпейді осы. 10 жыл, 10 жыл болды мына домбыра. Менің баяғыда туған күннен Иә, иә, сол Нерв Петровна кім шертті ғой тағы да. Иә, иә, сол. Содан кейін ұсталып отырған осы. Бағана дауысы басқа ғой, барабан, иә? Барабан Иә, ашып иә. келе жатыр. Иә. Мамаңның подаркасы, мама біледі, что дарить. Ну, Ана кішкене, а, енді ортаңда ол бастаған мектепке барып жүріп ана Ну, осы жақсы. үйреніп, иә. Үйренем деп көп Үйренем көріп деп. бастады осы. Ол неге байланысты ғой? Оны постоянно шертіп алып ол да түсіндірмей қалады. Бұның несі бар ғой, иә? Чехолы бар, иә. Таппаса, иә. Ну, үйге көшіп, әне аман есен алып жүрсің. Иә. А сіз үйде постоянно играете, да? Арасында. Ойнайды. Ұлдар ойнай ма? Жоқ, вообще не. Только вы. А вы Қызықпады да? Бастасам деп жатыр. Осындай, тура осындай квартира. Астындағы бітті ма ремонт, помнишь, тот раз девушка? Пятый этаж, да, они вперед нас заехали. Алия вперед нас. На пятом этаже двое заехали. А на нашем этаже уже скоро закончит напротив нас.